Армысыздар, тыңдармандарым! Әңгімені соңына дейін тыңдап, тіркеліп, лайк басып қойыңыздар. Қазақтың «Сұрап алған аурудың емі жоқ» деген сөзінің шындық екеніне енді көзім жетіп отыр. Рас, болмайтын жерде қара басыма пәле тілеп, ауруды өзім сұрап алдым. Енді соның емін іздеп далмын. Қазір ішкенім ірің, жегенім желім, азып кеттім, басым қатып жүр. Не істеймін, білмеймін. Түсінікті болу үшін бәрін басынан бастап айтып берейін. Жағдай былай болды. Көптен күткен арманымызға жетіп, жаңадан салынған көп қабатты үйден пәтер алдық. Жаңа үй, жаңа көршілер, жаңа таныстар дегендей, жаңа үйден пәтер алғандар құжаттары қолына тиісімен жапырлап көшіп алды. Біз де соның біріміз. Әйеліміз, баламыз, үшеуміз топ етіп көшіп бара қалдық. Арада біраз күн өткен соң жаңадан қоныстанған көршілермен де таныс-біліс болып алдық. Қазақ емеспіз бе, бір-біріміздің пәтерімізге қоныс құтты болсын айтып кіріп шықтық. Бар пәле содан басталды. Есігіміздің дәл алдындағы пәтерде күйеуі жоқ, балалы келіншек көшіп келіпті. Әйелім қайдан естігенін білмеймін, әлгі көрші келіншек жайында күйеуімен біраз жыл бұрын ажырасып кетіпті деп бір өсектің шетін шығарып қойды. Е, дедім де қойғанмын. Өйткені қазір кім ажыраспай жатыр? Дәм-тұзы жараспай ажырасып жатқандарға қазіргі заманда таң қалуға болмайды. Сонымен қойшы, жаңа үйде жүріп жаттық. Көрші келіншектің баласы мен менің балам шамалас, бірге ойнайды. Көрші келіншектің сәлемі түзу, жасы 30-ға жетпеген, дене бітімі, түрі, бәрі тәуір, нағыз бабында тұр. Кейде «Аға, ананы көтерісіп жіберші, мына бір картинаны қағып жіберші» деп келіп тұрады. Әдемі, басы бос келіншек қиылып тұрса неге көмектеспеске? Тау қопар десе, қопаруға болады. Сөйтіп жүріп арамызда жұмбақ бір сезім пайда болды. Күніне мен оны, ол мені көрмесек тұра алмайтын халге жеткен сияқтымыз. Кейде көрші келіншек жөнінде әйеліммен дастархан басында әңгіме болса, қашқақтайтын болдым. Бір нәрсені артық айтып бүлдіріп аламын ба деп қорқамын. Әйелімнің бетіне қарай, қарай алмай, сол келіншектен басқа әңгіме құрып қалды ма, басқа әңгіме айтсаңшы деп өтірік жаратпаған сыңай танытатынмын. Күндіз әйелім жұмыста, мен болсам үйде отырып, түрлі тапсырыс орындайтын адаммын. Бір сөзбен айтқанда, үйде жұмыс істеймін. Ол келіншек те көбінде үйінде жүреді. Не керек, сөйтіп жүріп арамызда лаулап жанған сезім бір күні төсекке әкеліп тіреді. Аптасына бірер рет төсекте кездесе бастадық. Бірнеше жыл күйеусіз жүргендіктен бе, еркектің құшағын әбден сағынып қалыпты. Әлде мен ұнадым ба, оңаша кездесе қалсақ, құшағымыз айқаса кететін. Әйелімнің бетіне қараудан қалдым. Оның көзіне бүйтіп шөп саламын деп еш уақытта ойлаған емес едім. Не керек, ақыры бәрі болып қойды. Көрші келіншекпен ашыналық қарым-қатынасым күннен күнге күшейіп бара жатқандай. Көрші келіншек менің әйеліммен сөйлесе қалса, кейде бір-бірін шайға шақырып, дастархан басында отыра қалса, түк болмағандай отыра береді. Сырға берік жан екен. Оның жанында менің әйелімнің бетіне қарай алмай біртүрлі болып қаламын. Ал әйелім ештеңе сезер емес. Сөйтіп уақыт өтіп жатқан. Өткен аптада көрші келіншек бір сырды ашып, «Мен сенен екі қабатпын» демесі бар ма, төбемнен біреу суық су құйып жібергендей болды. «Қойшы, рас па? Бәлкім, менен емес, басқа біреуден шығар, шыныңды айт», – деп тарпа бас салдым. «Сенен басқа ешкіммен кездесіп жүрген жоқпын. Кеше дәрігерге бардым, 4 айлық дейді. Сенбесең, кейін ДНК тапсырып көрейік, сенің балаң», – деп қарап тұр. Не істерімді білмей қалдым. Сосын барып ақшасын төлейін, алдырып таста, менің басыма пәле болып жабысады, отбасымнан айырылып қаламын деп тызақтай жөнелдім. Мұны маған жоламас бұрын ойлану керек еді. Енді бәрі кеш. Баланы алдырмаймын, өйткені сен маған ұнайсың, сенен бала көргім келеді. Мына ұлымның артынан еріп жүрер қарындас не іні керек. Ақырын жайлап әйеліңе жеткізейік. Білімді, ақылды адам ғой, айтқанды түсінер, бәрін кешірер. Ал сен екі үйдің ортасында жүре бересің. Қазір екі әйел алып жатқандар аз ба? Түк етпес, деп көрші келіншек ақылын айтты. Сен мені құрттың, қайдан ғана жолап едім саған, деп айғайлап бұрылып кеттім. Ол болса, бүгін болмаса, ертең белгілі болады, одан да істің басын насырға шаппай тұрып, қазір шешіп ал, деп мені сабырға шақырды. Қолымды сілтеп, оның үйінен шығып кеттім. Міне, содан бері бір апта болды. Басым қатты. Не әйелімнің бетіне қарай алмай, не көрші келіншекке нақты жауап бере алмай басым қатып жүр. Не істейін, кім қандай ақыл береді? Нәпсіме ие бола алмай, ойнақтап жүріп орға түсті деген осы екен. Не істесем екен, маған ақыл беріңіздерші. Құрметті тыңдарман, әңгімені соңына дейін тыңдағандарыңызға рахмет. Кейіпкерімізге берер кеңесіңіз болса, комментарийға жаза кетіңіз.